Шығарылымды жалғастырамыз. Облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев жұртшылықты отан қорғаушылар күні мерекесімен құттықтады. 66-да 597 әскери бөліміне барған аймақ басшысы қару-жарақ пен әскери техникалармен танысып, бірқатар қызметкерлерге марапат табыстады. Елбасына күн туғанда етігімен су кешетін ерлерді әскери өмір шыңдайды. Бейбіт уақытта да босаңсымай әскери дайындығын пысықтайтын сарбаздар қандай қауіпке болса да қарсы тұруға дайын. Әскери бөлімге келген облыс әкіміне қолданыстағы қару-жарақ пен техникалар таныстырылды. Отан қорғаушыларды мерейлі мерекемен құттықтаған Нұрлыбек Нәлібаев бірқатар қызметкерлерге мерзімінен бұрын берілген әскери атақтарды табыстап, ведомстволық наградалармен марапаттады. Отанды қорғау және адал қызмет ету, туған елге жанашырлық таныту, әрбір азаматтың бұлжымас борышы, перзенттік парызы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы, бұл мереке тек әскери қызметкерлер үшін ғана емес, бүкіл қоғамыз үшін ерекше маңызға ие. Бүгінде еліміздің қарулы күштер қатарында қызмет ету әрбір қазақстандықтың мәртебелі міндетіне, аға буынның ерлік және жауынгерлік дәстүрлерінен бастау алған патриотизмнің үлгісіне айналды. Марапат иеленгендер қатарында су тасқынынан зардап шеккен аймақтарға барып, көмек көрсеткен әскерилер мен құтқарушылар да бар. Солардың бірі 66-та 597 әскери бөлімі жедел барлау бөлімшесінің бастығы Нұрахмет Сейдахметов. Ол 8 жылдан бері осы әскери бөлімде қызмет атқарады. 66-597 әскери бөлімінде 2016 жылдан бері қызмет атқарамын. Біз Батыс Қазақстан облысы Орал қаласына 2024 жылғы су тасқыны зардап шеккен облыстарға, ауыл аймақтарға барып көмек жасадық. Ол көмек жасаған кезімізде 20 ауылға бөгеттер жасап, және де мешоктарды қаптап, сондай үлкен-үлкен бөгеттер жасадық. Қуатты әскер ел қорғаны. Әскери салада еңбек ететін азаматтар бұл ұстанымның бұлжымас қағида екенін жақсы біледі. Асқар Тәжиев, Ғалымжан Қожақов, Еркеұлан Шаукенбаев, Қызылорда телеарнасы.